Сәлем достар, бүгін біз ерекше салат дайындайтын боламыз. Бізге бір қияр керек болады, ортасынан бөліп, видеода көрсетілген әдіс бойынша турап шығамыз. Турап болғаннан кейін ыдысымызға салып шетке қарай алып қоямыз. Енді бізге тұздалған бір қияр керек болады. Қиярдың ортасынан бөліп, жіңішкелеп турап шығамыз. Туралған тұздалған қиярды ыдысымызға салып қоямыз. Енді бізге алдын ала суға піскен 2 жұмыртқа керек болады. Оларды жіңішке бірнеше бөліктерге бөлеміз. Жұмыртқамызды бірнеше бөліктерге бөлгеннен кейін, оны арнайы ыдысқа саламыз. Енді бізге пеште піскен тауықтың бір төсетін видеода көрсетілген әдіс бойынша турап арнайы ыдысымызға саламыз. Енді салатымызға 4 ас қасық консервіленген жүгеріні саламыз. Көлеміне қарай майонез қосамыз. Шым-шым тұз себеміз. Енді бәрін араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін тәрелкемізге саламыз. Дәмі сондай керемет, ерекше салат дайындап шықтық. Сіздер де рецепт бойынша дайындап қараңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алда қызықты видеолар көп болады.